Жылдам хабарнама су тасқына сәлеметсіздер ме достар. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Синоптиктер үш аумақта тұрғындарына ескерту жариялады. Қазгидроремонт РМК ақпаратынша, су тасқыны қатерлі жоғарғы өңірлерде атады. Синоптиктердің болжамынша, ақпан айының температуралық фон жоғарылап, қатты жаңбыр жауғанын жағдайда Қазақстанның оңтүстік шығысы және шығысында тау өзендерінде еріген қар мен жаңбырдың суынан ауқымды толқын пайда болады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және жаңалықтарымызды достарыңызға бөлісе отырыңыздар.